Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен дәл қазір трендтегі тюльпан самсаларды жасайтын боламыз. Ең алдымен табағымызға ұнымызды електен өткізіп алатын боламыз. Оның барлығын бірден табаққа өткіземіз. Оның үстіне сары майымызды үккіштен өткізіп салатын боламыз. Сары май немесе маргарин қолдансаңыздар болады. Мен маргарин қолдандым. Негізі былай разницасы жоқ. Табақтың ішінде араластыратын боламыз. Ал енді ортасын ашып, оның үстіне разрыхителімізді, тұзымызды саламыз және де қаймақты салып араластыратын боламыз. Бірінші қасықпен, одан кейін жайлап қолмен қамыр жасаймыз. Қамырымыз өте жұмсақ болып шығады. Осындай ұзынша етіп алып, бірнеше бөліктерге бөліп шығатын боламыз. Самсаларды бөліктерге бөліп болғаннан кейін, осылай бір ыдысқа жайғастырып, дөңгелетіп аламыз. Одан кейін бетіне целлофан жауып, холодильникке қоямыз. Менде начинкасы пельменнен қалып кеткен фарштың үстіне картоп турап, начинка жасай салдым. Ал енді қамырларымызды осылай жұқа етіп жаямыз. Көбірек шетін жаюға тырысыңыздар. Жақсылап осылай жайып болғаннан кейін қамырымыздың дәл ортасын пышақпен кесіп аламыз. Яғни тюльпан самсалар жасаймыз. Ал енді начинкасын үстіне саламыз. Орташа етіп салсаңыздар болады. Одан кейін қамырдың бір шетін алып, дәл осылай видеодағыдай жабыстырып, дөңгелетіп алып кетеміз. Осылай орап, жақсылап тығыздап ораймыз. Одан кейін астын жақсылап жабыстырамыз. Бізде самсалар піскен кезде, көтерілген кезде асты ашылып кетпеу керек. Сондықтан мұқият болыңыздар. Жақсылап жабыстыруға тырысыңыздар. Сіздерге түсінікті болу үшін мен тағы да бір түсіндіріп жіберейін. Қамырымыздың тек қана шет жағын жаямыз. Ортасына көбірек күш салмауға тырысыңыздар. Тағы да қамырымыздың ортасын кесеміз. Начинкамызды саламыз. Тағы да дәл солай орап, тюльпанның формасына келтіреміз. Астын жабыстырамыз, жақсылап, ашылып кетпейтіндей етіп. Міне бізде осындай форма шығу керек. Барлығын противенге жайғастырып, бетіне жұмыртқаны жағып шығатын боламыз. Жақсылап жан-жағының барлығына жағып шығуға тырысыңыздар. Оның бетіне самсалар міне өте әдемі болып шығады. Пеште 30-35 минуттай піседі. Енді әркімнің пешіне әртүрлі, сондықтан қарап тұруға тырысыңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздер де дәл осылай жасап көріңіздер. Каналға жазылып, лайк қоюды ұмытпаңыздар.